Бизнес пен биліктің ортақ ымыраға келіп, екі жақты келісім бойынша жыл соңына дейін іске асатын 25 ірілі-ұсақты жоба қолға алынған. Мысалға, Арқалық қаласындағы Алюминстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бұрынғы оқу өндірістік комбинатының ғимаратын жөндеп, балабақшаға ыңғайлаған. Арқалық қаласының әкімі Амантай Балғариннің айтуынша, Мәжитов жеке серіктестігінің балабақшасы тапсырылды. Қазіргі уақытта мемлекеттік тапсырысқа қол жеткізді десе болады. Ал Алюминстрой серіктестігінің тапсыратын балабақшасы 150 балаға шақталған. Жұмыс қарқыны жақсы, 16 желтоқсанда аяқталуы тиіс. Буквально будет работать с 1 числа. Второй на 150 мест. То Алюминстрой будет вводить, обязуется к 16 декабря, но не успеет, значит, к 1 января. Это однозначно. Там работы полным ходом идут. Мұдан бөлек мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің нәтижесінде жыл соңына дейін Жітіқара, Лисаков қалаларында балабақшалар тапсырылатын болса, Қостанай ауданында балаларды тәрбиелейтін мекеме жұмысқа кірісіп кеткен. Сондай-ақ Рудный қаласында футзал арена спорт кешені, Қостанайда күштік спорт түрлерінің академиясы бой көтерсе, Қарабалық ауданына қарасты Михайлов орта мектебінің қазандығы қалыпқа келтіріліп, коммуналдық қызмет үшін лизинг арқылы көлік сатып алынған. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік палатасының мәлімдеуінше, денсаулық сақтау нысандарын салу, жаңғырту жұмыстарына бизнес саласынан құлықты азаматтар табылмаған. Денсаулық сақтау нысандарына қатысты біршама қиындықтары бар. Емханалар жайлы ұсыныстарымызды айтқанымызбен, кәсіпкерлер тарапынан тырп еткен қимыл байқалмайды. Сондықтан бұл тұстағы талаптарымыз бен ұсыныстарымызды қайта қараймыз. Мысалға, Затобол кентіндегі емханаға тиесілі белгіленген жер телімінде құрылыс жұмыстарын жүргізу үшін төлем 7 жыл көлемінде жүргізіледі деп күтілген. Дәл осындай мәселе Рудный қаласында да бар дейді. Тобыл әлеуметтік кәсіпкерлік палатасы мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының директоры Бақытбек Молдахалықов. В течение 7 лет при этом еще и гарантия потребления, то есть прикрепление населения предусматривалось. По городу Рудному тоже такая же проблема. Бұл жобаларға қатысты инвесторларды қарастыру жұмыстары келесі жылда жалғасады. Мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің тәртібіне сүйене отырып, жылыту қазандықтары мектептердің өзіне жүктелмек. Алғашқы тәжірибе ретінде жылыту қазандығы Сарыкөл ауданындағы нөмірі 18 орта мектептің меншігіне тапсырылмақ. Мектеп алдында бұл құрылымды жаңғырту талабы қойылады. Сондай-ақ 2018 жылға Қостанай қаласында 3000 көрерменге арналған футбол алаңының және 50 метрлік халықаралық талаптарға сай бассейн құрылысы межеленген.